Шығыс Қазақстан облысында 650 мыңға жуық адам онлайн санақтан өтті. Бұл ел бойынша үшінші көрсеткіш. Енді мамандар қалған тұрғындардың мәліметін үй-үйді аралап жинауға кіріседі. Тақырыпты сол өңірдегі тілшіміз тарқатады. Рафаэль Галиев студент. Бос уақытында халық санағында жұмыс істеп жүр. Оның учаскісінде 833 адам бар. Бүгін ол Өскемендегі Беспалов көшесінде есеп жүргізеді. Адамдар сене бермейді, әсіресе зейнеткерлер күмәнмен қарайды, дейді Рафаэль. Бірақ оның халық санағын жүргізуші маман екенін растайтын құжаттары түгел. Сондықтан қала тұрғыны Фаина Булгайова жеке мәліметтермен бірден бөлісті. Бұл науқан жоспарлауға керек. Елде қанша зейнеткер бар, қанша адам әлеуметтік медициналық көмекке мұқтаж. Бұл шара осы секілді маңызды сұрақтарды анықтайды. Сондықтан статист мамандардың міндеті толық ақпарат жинау. Халық санағының екінші кезеңін жүргізуге 1000-нан аса адам жұмылдырылған. Олар алдын ала дайындықтан өтті. Может быть собака. Түрлі жағдайларға тап боламыз. Мысалы, жер үйлерге иттерден кіре алмаймыз. Онда ысқырамыз. Мұндай мамандар планшет, ысқырық құралдармен қамтылған. Айта кетейік, онлайн санақ әлі тоқтаған жоқ. Әзірше онлайн опростан облыстың 46%-нан астам адамдары онлайн опростан өтті. Интерьерлер қазір үйлерді аралап шараларын бастап кетті. Ол онлайн перепіс жұмысының аяқталуы деп саналмайды. Онлайн перепіс бізден 15 қазанға дейін жалғасады. Санақтан тағы қайда өтуге болады. Тұрғындар халыққа қызмет көрсету орталықтарында, мектептер мен сауда үйлерінде ашылған арнайы көмек көрсету орындарына жүгіне алады. Қазір пәтерімде жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Сондықтан осында өзім келдім. Өте ыңғайлы. Мамандар бәрін түсіндіріп көрсетіп берді. Өңірде онлайн санаққа қатыспаған ауылдар да бар. Мысалы, Большая Речка, Медведька, Луговой елді мекендерінде интернет жоқ. Бірінші этаппен салыстырғанда, Луговой ауылында, мысалы, 2010 жылы 324 адам болды. Қазіргі уақытта уже 234 адамға келіп отыр. Бірінші этап бойынша это предварительный данный. Ар уақытта, мысалы, одан да басқа уже кішкірір майылдар бар. 2009-мен салыстырғанда олар уже Бразилияны и Песегені басқа ауылдарға қосылған негізі. Соған қарамастан статистика қызметкерлері халық санағы барлық ауылдарда жүргізіледі дейді. Тіпті шалғай елді мекендерде қамтылады. Шығыс Қазақстан облысынан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Әнел Есенбердина, Жігер Бабаханов, Хабар 24.